Міне, тыныш жатқан Таразды әкелдіңдер, жардыңдар енді. Сендерге не керек, үкімет? Не болды мынау, шешесі? Мал екенсіңдер негізі. Міне, тып тыныш жатқан, диқаншылықпен айналысып жатқан халықты мал қылдыңдар ғой. Ёп твою мать, не болды мынау? Өкімет, шешесі, бір сөзбен айтқанда, мал екенсіңдер. Ё-моё! Ё-моё! Тараздық ағайындар. Абай болыңыздар, кеттік біз. Бізде басталды арыс, бізде. Ёп твою мать. Міне, шеше, жетістірдіңдер ал, өкімет. Тыныш жатқан Таразды құрттыңдар, шеше. Не болды мынау? Ёп твою мать.